Баршаңызға сәлем. Ғани Мұратбаев Алаштың арысы. Жобамызбен таныспас бұрын арнамызды қолдап, лайк басып, қоңыраушаны белгілеп тіркеле кетіңіз. Зерттеудің мақсаты еліміздің тәуелсіздік тұғырын көтеруде ерінбей еңбек еткен, жас та болса бас болып, жастардың басын қосып, оларды біріктірген, еліміздің болашағы үшін күресуге шақырған Алаштың арысы, жастардың көсемі бола білген Ғани Мұратбаевтың ерлікке толы өмір жолын терең танып білу, жастарға үлгі ету. Жалындап өткен жас ғұмыр, қазыналы қазалының қасиетті топырағында туған, тумысы бөлек тұлғаның бірі Ғани Мұратбаев. Ол 20 ғасыр басындағы жастар ұйымының аса талантты өкілі болатын. Оның бойына біткен күш-жігер мен ақыл-парасат қаршадайынан халықты өзіне қаратты. Кіріспе, мен Ғанимын, мертіккен арыстанмын, қас жаумен халқымның алысқанмын, жеткізем деп бақытқа ұрпағымды, заманымен жармасып жарысқанмын. Ғани Мұратбаев. Ғани Мұратбаев ерекше тұлға, ол тарихта жарқын із қалдырды. Ғани әрқашан білімге ұмтылды. Оның бостандық туралы таза ойлары болды. Лайықты өмір сүруді, халқының еркіндігін армандады. Ғани Мұратбаев қазақ жастарының көшбасшысы болды. Өзін жалынды және талантты көшбасшы ұйымдастырушы ретінде көрсетті. Ол жастарды білімге баулуға, сауатсыздықты жоюға жәрдемдесуге, баспа ағарту ісін дамытуға ұмтылды. Ғани Мұратбаевтың есімі мен істері біздің жүрегімізде мәңгі қалу үшін бәрін жасау біздің міндетіміз, ал оның өмірі патриотизм мен отанға деген сүйіспеншіліктің үлгісі болып қала бермек. Ғани өте қиын заманда дүниеге келді. Мемлекет және қоғам қайраткері Ғани Мұратбаев. Ғани Мұратбаев міне сондай тұлғалардың бірі. Бұл өмірден жарық жұлдыздай ағып өткен жерлесіміз қазақ елі үшін аянбай жасаған қызметімен, жеке өмірдің сәттерімен әр буынның ұрпақтарына үлгі болып қала бермекші. Мұратбаевтың есімін өз кезінде қазақ даласы ғана емес, сол кездегі Кеңес одағының халқы да жақсы білді, таныды. Ғанидың тым қысқа болған өмір дерегі бірнеше парақтан аспаса да, оның атқарған қызметі мен өнегелі істерін, тарихи жарқын бейнесін том-томдаған кітаптарға сыйғызуға болар еді. Финкельштейн атындағы мемлекеттік орта мектептің оқушылары. Қасиетті сыр топырағында туған, тумысы бөлек тұлғаның бірі Ғани Мұратбаев. Ол 20 ғасыр басындағы Алаштың арысы, жастар ұйымының аса талантты өкілі. Оның бойына біткен күш-жігер мен ақыл-парасат қаршадайынан халықты өзіне қаратты. 1920 жылы Жетісуда жұмыс істеген Түркістан майданы кеңесінің төтенше өкілі Фурманов Жетісу еңбекшілері арасында саяси ағарту жұмыстарын жүргізуге РКПБ-ның Түркістан жөніндегі комиссиясына білімді, сенімді кадрлар жіберуді сұрады. Ғани Мұратбаев көмекке жіберілген жастардың алдыңғы сапында жүрді. Верныйда педагогикалық курстың тыңдаушыларына сабақ берді. Ол тек оқытушылық қызметпен ғана шектелмей, жергілікті жастар арасында түрлі саяси жұмыстарды ұйымдастыруға атсалысты. 1921 жылы 22 наурызда Ғани Мұратбаевтың бастамасымен Ташкент қаласында Түркістан Республикасы комсомолының үні Жас Алаш газетінің тұңғыш нөмірі жарыққа шықты. Бұл Алаш жұртының рухани өмірінде, баспасөз тарихында мәңгілік есте қалар оқиғаға айналды. Бүгінгі Жас Алаш газеті жарыққа осылай шыққан еді, ал оның тұңғыш редакторы Ғани Мұратбаевтың өзі болған. Алаш ұранды, бөрі текті қазақтың рухын оятқан қазақ басылымдарының алғашқыларының бірі де осы Жас Алаш газеті еді. Ғани Мұратбаев редактор болған Жас Алаш газетінің алғашқы нөмірі. Ғани Мұратбаев әскери теңіз флотының құрметті теңізшісі формасына 1922 жыл. Осы жылы Ғани Мұратбаев РКЖО-ның 4-ші съезіне делегат болып қатысты. Тамыз айының соңы мен қыркүйек айының алғашқы күндерінде өткізілген Түркістан комсомолының 3-ші съезінде ол орталық комитетке мүшелікке және ұйымдастыру пленумында Түркістан комсомол орталық комитетінің жауапты хатшылығына сайланды. 1922 жылы коммунистік партия қатарына кандидаттыққа мерзімсіз қабылданды. Мамыр айынан бастап РКЖО орталық комитетінің Орта Азия бюросы құрылып, Ғани Мұратбаев бюро мүшесі және хатшысы болып сайланды. Түркістан комсомол басшылығымен қатар Ғанидың міндетіне Хорезм және Бұхар кеңестік республикаларының комсомолдық ұйымдарына көмек көрсету жөніндегі комиссияны басқару кірді. Осы комиссияның жұмыс аясында ол басмашылықпен күресіп, Арал және Амудария флотилияларын Орта Азия мемлекеттік пароходына біріктіру мәселелерімен айналысты. Нәтижесінде флотилия пароходтары мен қайықтарының саны 400 бірлікке жетті.
ғани қызметі үшін Хорезм Республикасының Қызыл еңбек орденімен марапатталған. Қыркүйекте Түркістан Республикасы комсомолының 4-ші съезін өткізуге атсалысты. Қазан айында өткізілген РКЖО-ның 5-ші съезінде Балтық теңізі флотының комсомолдық қамқорлыққа алған орталық комитеттің төралқасы мен комитет мүшелерінің қатарында Мұратбаев та құрметті теңізші атанды. Жылаған жұрт, егілген ел. Енді ғанидың қазасы жөнінде деректерге жүгінейік. Правда газеті 1925 жылы 17 сәуірдегі нөмірі 88 санында мынандай қазанамалар жариялады. Коммунистік жастар интернационал атқару комитеті киімнің барлық секцияларына сәуірдің 15 күні кешкі сағат 5-тен елу минут өткенде коммунистік жастар интернационал атқару комитетінің мүшесі Ғани Мұратбаев жолдастың ұзаққа созылған ауыр науқастан кейін қайтыс болғанын қатты қайғырып хабарлайды. Марқұмның денесі күндізгі сағат 1-де Страстная алаңы нөмір 3-ші Бутов клубынан шығарылады. Мәйіт Ваганков зиратына қойылады. Қырғыз студенттер комитеті қырғыз жастарының еңбекші қырғыз жастарының көсемі Мұратбаев жолдасының қайтыс болғанын қатты қайғырып хабарлайды. Правда газетінің бұл санында комсомолдың орталық комитетінің ғанидың қазасына байланысты барлық жастарға арналған үндеуі жарияланған. Сол кездің рухымен жазылған бұл құжаттан біз жастар жетекшісіне қатерлі аурудың 1924 жылдың күзінде жабысқаны жөнінде мәлімет аламыз. Ғани Мұратбаев енді жоқ. Қырғыз жастары оның орнына жаңадан жанқиярлықпен еңбек ететін ондаған жүздеген қызметкерлерді ұсынуға тиіс делінеді үндеуде. Сондай-ақ басының бетінде қазақтың ардақты ұлдарының бірі Нәзір Төреқұловтың аза сөзі де бар. Біздің тынымсыз Ғани өлді дегенге сенбейсің, сенгің де келмейді. Бұл қаза оны білетіндердің жан дүниесіне ең сенімді, ең жақын аға інісі жауынгерлерді жоғалту сезімін ұялатады деп белгіледі ол. Ғани туралы кезінде Мағжан Жұмабаев, Ілияс Жансүгіров, Тұманбай Молдағалиев сынды ақындар өлең жазды. Ол туралы біздің Ғани дейтін көркем фильм түсірілді. Ал көрнекті қоғам қайраткері Нәзір Төреқұлов оны жүректегі зерде оттай жандырды, жұмысқа сүйреді. Ғани іске білімсіз келген, бірақ жайнаған көз, жанған жүрек, сыланған білекпен жан тәнмен келген. Ғани жабайы даланың жау жүрек ұланы тартыстың отымен жанып кетті деді. Қазақта бұрын Ғани деген есім көп болмаған сияқты. Мұратбайдың тым болмаса 2-3 жыл жасқа да жетпей қыршынынан қиылған қайсар ұлының құрметіне талай оғланға азан шақырып ат қойылды. Ғанидың бұл есімді иелену тарихы да қызық. Қазалды Ғанибай Құсайынов деген ұлты татар ауқатты кісі болыпты. Кейбір зерттеушілер оны 20-ші ғасырдың басында Қазанда кітап шығарып тұрған баспагер Құсайыновтың ағайын деп те айтады. Қазалдағы бұрын ауыл шаруашылығы техникумы орналасқан ғимарат бір кезде Ғанибайдың меншігіндегі ауланың ішінде екен. Мұратбай болыс жиі араласып тұратын татар тамырының құрметіне баласының есімін Ғанибай деп атапты. Кенжай ғана Ғани боп кеткен кезінде жұртшылық жаппай оқыған Айтбай Хангелдиннің Ғанидың жұлдыз атты кітабында Ғанидың алғашқы аты Ғани Бетет деп көрсетіледі. Сол кездегі идеологияның бұлжымас талаптары сақталғандықтан кітаптағы Ғанибай мен Мұратбай бір-біріне жауығады да жүреді. Дей тұрсақ та, өз дәуірінде тиісті бағасын алған Жүсіпбек Арыстанов пен Айтбай Хангелдиннің Ғани туралы көркем шығармаларын жоққа шығаруға болмас. Әуелбек Қоңыратбаевтың Керуен атты кітабында да Ғани тәрбиесіне өскен Қоңыратбаев жайында әңгіме қозғалады. Еңбек еткен еш кетпес, еске алар еді елі болса. Ғани Мұратбаев қазақ халқының маңдайына біткен дара туған тұлға болып қалды. Әуелбек Қоңыратбаев Ғанимен бірге жас алашты шығарысқандардың бірі. Ғани оны корректор етіп дайындаған. Сөйтіп 90 жылдық тарихы бар газеттің дәстүрлі корректурасын әйгілі ғалым Әуелбектен бастауымызға толық негіз бар. Алаш және жас қайраттың алғашқы сандарынан АQ деп қол қойған хабарлар мен мақалалар көрсеңіз, оның авторы жас алаштың алғашқы қызметкерлерінің бірі Әуелбек Қоңыратбаев деп біліңіз. Өкпе ауруынан қайтыс болып, Мәскеудегі Ваньгов қорымына жерленеді Ғани Мұратбаев. Қорытынды: Ғани өлген жоқ, Ғани мәңгі тірі, біз Ғанимен біргеміз деген сөздері көпшіліктің көңіліне патриоттық сезімін шуағын себелеп, Ғанидың жалынды өмірін көптің көзіне елестеткендей, Ғани өз заманына сай, уақыт толқынына ілесе білген асқақ ойлы, өр кеуделі өрен еді. Елдің жоғын жоқтады, халқымен бірге мұңайды, бірақ болашаққа сенді. Ғани тағылым әрқашан ұрпаққа үлгі. Ғанидың өмірі оның ізбасарлары арқылы осылайша жалғаса беретіні сөзсіз. Небәрі 23 жыл өмір сүріп, қып-қысқа ғұмырында артына өшпес өнеге қалдырған Ғани Мұратбаев Қазалының ғана емес, бүкіл қазақ халқының мақтанышы. Ғани ғұмыр, Ғани ғасыр, кейде Ғани құдіреттің аз ғана ғұмырда көп нәрсе тындыру дегенің не екенін мынау жұмыр басты пенделерге дәлелдеп беру үшін жіберілген елшісі секілді көрінеді.
ұсыныс қазіргі таңда ел келешегінің негізін патриоттық ұлтжандылыққа тәрбиелеу үшін ғанидің ұлағатты өмір жолы жас ұрпақ жас ұлан ұйымдарында үздіксіз насихатталса екен. ғани мұратбаевтың тәрбиеге толы ғұмыры орта мектептің таңдау курстарын